Филиппин астанасы Манилада өткен оңтүстік шығыс Азия елдерінің саммиті кезінде АҚШ президенті Дональд Трампқа қарсы шерулер өтті. Қала көшелеріне мыңдаған адам шығып, Трамп пен ел басшысы Родриго Дутертеге де қарсы ұрандатты. Осыдан соң Құрама Штаттарды әжуалаған туды жағып, империализм мен фашизм жойылсын деп айғайлады. Ал оңтүстік шығыс Азия елдері қауымдастығы басшыларының кездесуіне келген ақ үй басшысы Манилада көп аялдаған жоқ. Ол бірнеше кездесуден кейін баяндама жасап еліне ұшып кетті. АҚШ президентіне қарсы Филиппинде ғана емес, Жапонияда да, Оңтүстік Кореяда да наразылық шаралары өтті. Себебі оның өзі де әкімшілігі де әлемдегі адам құқықтары мәселесіне алаңдаушылық танытпай отыр. Оның бізге келуі де халқымызға еш пайда әкелген жоқ. Мексикада жергілікті қоғамдық ұйымдардың бірі елде есірткі қылмысымен байланысты үсті-үсіз жоғалғандардың жаңа тізімін жасайтын болды. Жоба авторлары ұйым хабарсыз кеткендердің аты жөнін толық көрсетіп, деректер қорын үнемі жаңартып отыратындарын айтады. Жалпы бұл іспен елде ұлттық тіркеу орталығы айналысады. Алайда аталған мекеме хабар ошарсыз кеткендердің аты жөнін көрсетпейтіні және де тек ресми мәліметпен жұмыс жасап, көп адамдар тізімге ілінбей қалатын. Ресми дерекке қарағанда Мексикада есірткімен байланысты қылмыстық топтардың әрекетінен соңғы 10 жылда 100 мың адам қаза тапқан екен. Өткен жылы 23 мың тұрғын опат болыпты. Сарапшылар бұл 2012 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш деп отыр. Бұл дерек көздері барлық адамдарға қол жетімді болуы тиіс, әсіресе жақындарынан айрылған жанұялар үшін үлкен көмек болар еді. Әлемде, Мексикада жапа шеккендердің құқықтары жиі тапталып, елде адамдар күн сайын жоғалатынын білуі керек.